Баршаға сәлем! Бүгінгі хедлайнер бағдарламасынан көретіндеріңіз. Жамбыл Жабаев жайлы фильмнің түсірілімі басталды. Зелимба ресейлік тыңдармандарын қуантпақ. 91 мен Ирина Қайратовна шоуының туындыларын тыңдайтын шенеунік кім? Алматыда «Жамбыл» жаңа дәуір фильмінің түсірілімі басталды. Кинокартина мәдениет және спорт министрлігінің тапсырысы бойынша ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығының қолдауымен шығарылды. Фильм «Жыр сүлейі» Жамбыл Жабаевтың туғанына 175 жыл толуына орайластырылған. Түсірілім тобын режиссер Жандос Құсайынов басқарады. Киногердің шығармашылық қоржынында «Әлей» және «Шабдалы» көркем фильмдері, сондай-ақ «Жақсы адам», «Көке» сериалдары бар. Фильмде Жамбыл ақынның өміріне әсер еткен айтулы оқиғалар қамтылады. Мәселен, өлеңдерінің басылым беттерінде жариялануы, Иосиф Гильманның Мәскеуден келуі, Жабаевтың Ораз Жандосов пен Бауыржан Момышұлымен және өзге де көрнекті қайраткерлермен кездесуі көрсетіледі. Басты рөлді Қазақстанның халық әртісі Досжан Жанботаев сомдайды. Сондай-ақ фильмге Қазақстан Республикасының халық әртісі Досхан Жолжақсынов, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртістері Ерік Жолжақсынов пен Бекболат Тілеухан, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Нүркен Өтеулев, Асан Мәжит, Қажымақан Қалымбет және Ержан Нұрымбет қатысады. Биылға 32 түсірілім ауысымын жүзеге асыру жоспарланып отыр, ал фильмнің ауқымды көріністері келер жылы таспаланады. Авторлар атаңызға айналған Жамбыл Жабаевтың өмірі мен шығармашылығы туралы бірегей фильм отандастарымызға ғана емес, шетелдік көрермендерге де қызықты болады деген үмітте. Естеріңізге сала кетейік, бұл Жамбыл атамыз жайлы алғашқы көркем фильм емес. 1952 жылы кеңестік режиссер Ефим Дзиган Қазақфильм студиясында басты рөлді Шәкен Айманов сомдаған Жамбыл картинасын түсірген еді. Отандық хип-хоп орындаушы Зелимба ныспысымен белгілі Мұхаммед Ахметжанов жуырда жеке концертін бермек. Алайда өкінішке орай Мұхаммедтің ән кеші елімізде емес, Мәскеуде өтпек. Сондай-ақ, әнші тыңдармандары асыға күткен атаулы күнде «Бос» деп аталатын жаңа ән жинағының да тұсауын кеседі. Шығармашылығындағы елеулі жаңалығын әлеуметтік желіде бөліскен Зелимбаға отандастары концертін өз елімізде де өткізуін сұрауда. Айта кетейік, Лимба ресейлік әртіс Андромен бірге жазған «XO» композициясы арқылы кеңінен танылды. Соңырсын рэпер Егор Критпен бірлесіп «Коколоу» әнін шығарды. Аталмыш әнге түсірілген бейнебаян қымбатқа түсті. Отандасымызбен бірге фит жазған атақты өнер иелері мұнымен шектелмек емес. Осыдан біраз бұрын ғана Ресейдің атынан өнер көрсетіп жүрген Джиган және Джонни мен қосыла ән шырқаған болатын. Я так тебя ждал, ты меня опять обманула, я ищу тебя там, там, где фонтан. Боже, может, там с тобой договорились этим вечером. Я так тебя ждал, ты меня опять обманула, я ищу тебя там, там, где фонтан. Боже, может, там с тобой договорились этим вечером. Просто я цепляюсь за твои объятия, можно тебя называть уже малышкой. Только только сильно не ругай меня. Я сказал друзьям, что мы вместе, ну хорошо. Жастар арасында кеңінен танымал Ирина Қайратовна шоу мен 91 тобы қазіргі таңда үлкен сахнаны бағындырды десек те болады. Жігіттер біраз уақыт бұрын «Табу» атты коллаборацияда шығарған еді. YouTube желісінде жарияланған аталмыш клип осы уақытқа дейін 6 миллионнан астам қаралым жинаған. Қос топтағы жігіттердің өнерін тек қана жас буын емес, аға буын өкілдері де мойындайтын көрінеді. Мәселен, бұған дейін бірнеше қызметтің тұтқасын ұстап келген. Бүгінде Астана мемлекеттік қызмет хабы басқарушы комитет төрағасы болып отырған Әлихан Байменов мырза ақпарат порталдарының біріндегі жобаларда түрлі сауалдарға жауап бере отырып, өнер тақырыбына да тоқталды. Шенеуніктің айтуынша, Димаштың жас болса да қазақтың
ұлттық рухын көтеруде еңбегі ұшан теңіз. Ал 91 Ирина Қайратовна шоуының жігіттері мазмұнды әндер жазады деген Байменов мырза. Екі топтағы жігіттердің әндерін ұшақта тыңдайтынын да жасырмайды. Біз өз тарапымыздан айтар болсақ, 91 мен Ирина Қайратовна шоуының жігіттерін бұған дейін сынап мінеушілер қатары аз болмады. Әйтсе де Қайратовналық жігіттердің шығарылымынан қоғамдағы шындықтың бейнесін көріп, өткір қанжардың жүзіне балайтындар бар. Бәлкім Байменов мырза байқаған мазмұн осында болар. Көпшіліктің көзайымына айналған Нұрболат Абдуллин карантиннен кейінгі алғашқы концертін Шымкент қаласында өткізді. Әнші тыңдармандарын, ал тыңдармандар әншіні сағынып қалған екен. Өнер иесі сахна төрінде әуезді әндерін шырқап қана қоймай, қолындағы микрофонын қалтасына салып қойып, шарқыра биледі. Кеш барысындағы бұл көріністі көрген жұрт, біздің өңірге қашан келесің десіп, әншіні сауалдың астына алуда. Біреуге сыңарсың, біреуге ұнарсың, сонда да сен мені сағынған шығарсың. Сезімге адалымыз, әлі де аманбыз, кездейсоқ бір күні кездесіп қалармыз. Әміренің фанаттары тағы да желіні шулатты. Өнер иесін бірде Жанар Дұғалова мен, бірде Индира Еділбаева мен жұптастырған жанкерлер енді әншіні өзге арумен бірге көріп талқыға салуда. Әміре желіге бейтаныс арумен түскен суретін жариялап, «Сенің жүзіңнен жаным көзімді алмаймын, мен саған лайықтымын ба деп ойлаймын» деп сезімге толы жазба қалдырды. Мұны көрген нәзік жандылар қызғаныштан жүректерінің жарыла жазғанын айтуда. Олар «Қыздар, тез арада парақшадан шығамыз. Әміре ұнайтын қыздардың бәрі бір жылап алған шығар. Жұптың есі шығады. Меніңше бұл интрига. Бұл кім, бақытты болыңыздар» деп жазды. Кей фанаттар үзіндінің әннен, ал кадрдың бейнебаяннан алынуы мүмкін екенін алға тартуда. Анашам, бір өзіңе қарыздармын мәңгі. Анашам, жан анашам. Анашам, ұйқысыз атырдың қанша таңды. Анашам, жан анашам. TikTok желісінде отандық Михавая 8-де бір тобының тойға шашу әніне түсірілген бейнежазбалар трендке шығып, желіні жаруда. Бүгінде аталмыш әнге қойылған ремикске 30 мыңнан астам бейнеролик түсірілген. Жаңа трендке билеп жазылушылармен бөліскендер арасында әнші Ақбота Нұрсейтмағамбет, 7 миллион көрермені бар блогер Таката, 2 миллионнан аса жазылушысы бар блогер Аида Құрманғалиева және тиктокерлерден Crash Team тобы бар. Оңтүстік кореялық Атис тобының билеп түскен бейнежазбасына да аталмыш ән қойылып, желіге жүктелген. Айта кетейік, тойға шашу әні осыдан бір жарым ай бұрын жазылған. Топ мүшесі Қабдол Тілеков ән осылай танылып кетеді деп ойламаса керек. Өзіміз жайдарманшы болғандықтан осындай көңілді ән шығардық. Тректің танылуына TikTok-тың әсері зор болды. Ол екінші леп берді. Көршілес елдерде өте жақсы тыңдалады екен. Қуаныштымыз деген Михавая 8-де бір тобының мүшелері биді TikTok бишілері қойғанын және олар шығарған соң ғана желіде тарап кеткенін айтады.
todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco. Y yo solo sé que montaron. Ақ-көнек деген, көк-көнек деген құрбыларымда бар. Бақ-дәулет деген, нұр-дәулет деген қастастарымда бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен сарқыттарымда бар. Алағайын бітті сау болында. Танымал актриса Гүлназ Жоланова да әріптестерінен қалыспай, шетелде демалуды ұйғарған. Өнер иесі бүгінде Грузияның Тбилиси қаласында демалып жатыр. Жоланова шетелге шыққалы желіде анағұрлым белсенділік танытып жүр. Әдетте парақшасын көп жаңартпайтын актриса енді тоқтаусыз фотосуреттер салуда. Өнер иесі Грузиядағы демалысы қалай өтіп жатқанын оқырмандарына көрсетті. Тіпті әдемі жерлерден алған әсері мен пайдалы ақпаратты желі қолданушыларына жеткізуде. Жоланова Тбилисидің барлық тарихи жерлерін аралап шыққанға ұқсайды. Желі қолданушылары болса, отандық кино актриса үшін алаңдаушылық танытып, елге аман есен оралуын тілеуде. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ Хит ТВ парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Аружан Дінсләмова хедлайнер үшін.